Енді сүйінші сұрайық. Қазақтың соңғы ханы Кенесары Қасымұлы жайлы жазылған құжаттың түп нұсқасы табылды. Қолжазбаның авторы өзге емес, Кене ханның өз ұлы Ахмет Кенесарин. Бұл құжат Мәскеудегі мемлекеттік тарих мұражайының қорында 105 жыл бойы сақталып келгенмен, күні бүгінге дейін ол туралы ешкім білмеген. Ресейлік түркітанушы Илья Зайцев қолжазбаны 2004 жылы тауып алған, бірақ енді ғана кітап етіп жариялап отыр. Еңбектің таныстырылымы Ресей астанасында өтті. Әріптесім Нұртас Солтанұлы кітаптың тұсаукесерінен соң мұражайға барып, тарихи құжаттың түп нұсқасын алғашқылардың бірі болып ұстап көрді. Ахмет Кенесарин 1887 жылы Ташкентте өзінің әкесі Кенесары хан мен ағасы Садық жайлы естелік жазады. Ал бір жылдан соң оны өлкетанушы ғалым Евгений Смирнов орыс тіліне аударып, кітап етіп жариялаған. Кейін бұл еңбек 1992 жылы Алматыда қайта басылып шығады. Алайда хан баласы жазған түп нұсқаның қайда кеткені осы уақытқа дейін белгісіз болды. Оны арада 130 жыл өткен соң ресейлік түркітанушы Илья Зайцев қайта тапты. Тарихшы бұрынғы аудармаға біраз түзетулер енгізіп, қолжазбаны орысша және төте жазу қалпындағы нұсқасымен кітап қылып шығарды. Начинается еще с истории Абылай хана. Кітапта Абылай ханнан бастап Кенесары ханға дейін және одан кейін 19 ғасырдың 60 жылдарында Қазақстан мен оның айналасындағы өңірлерде болған оқиғалар жазылған. Бұрынғы автор Смирновтың аудармасы сапалы болғанмен, кейбір маңызды дүниелер нақты жазылмаған немесе мағынасы өзгертіліп берілген екен. Мен соларды түзеттім. Қолжазбаның көлемі шағын болғанмен өте құнды, роман сияқты, түсінікті тілмен жазылған. Бұған қарап Ахмет Кенесариннің өте талантты әрі білімді адам болғанын байқауға болады. Кітап 10 бөлімнен тұрады. Евгений Смирнов қолжазбаны алғаш рет аударғанда осы бөлімдердің атауын жұмсақтап жеткізу үшін мағынасын өзгерткен. Ал Илья Зайцев арнайы ескертпелер арқылы барлығын қаз қалпында жазды. Мәселен, кітаптың бірінші бөлімі бұған дейін Кенесары Қасымовтың өмірі деп аталып келсе, түп нұсқада ол Кенесары ханның орыс мемлекетіне қарсы іс-әрекеті деп көрсетілген. Жаңа басылымда бұдан өзге де тың түзетулер көп. Кітаптың таныстырылымынан соң біз автордың айтуымен қолжазбаның түп нұсқасын Мәскеудегі мемлекеттік тарих мұражайынан таптық. Сама рукопись была Қолжазба Сырдария облысының әскери губернаторы болған Орталық Азияны зерттеуші Николай Градиковтың қорында сақтаулы. Ал бұл мұрағат қоры Петр Шукиннің коллекциясы саналады. Алайда қолжазбаның не жайлы екені оның авторы туралы жазылмапты. Біздің мұражай Ресейдің тарихына арналғандықтан шығыс тілдерін білетін мамандар жоқ. Сондықтан 100 жылдан артық елеусіз жатқан бұл құнды дүниені ғалым Илья Зайцев ислам қолжазба кітаптары деген көрмеге дайындалып жүріп, ойда жоқта тауып алды. Мына көріп отырғандарыңыз тарихи сәттер, эксклюзивті түсірілім. Мұражай қызметкерлері Кене хан жайлы қолжазбаның түп нұсқасын көпшілікке тұңғыш рет көрсетіп жатыр. Құжат 1912 жылдан бері мұражайдың жазба түп нұсқалары бөлімінде сақтаулы. Дәптердің сарғыш тартқан бұл парақтары көне тарихымыздың куәгері. Ал мынау Кенесарының ұлы Садықтың портреті. Бұл қолжазбаның Мәскеудегі мемлекеттік тарих мұражайында сақталып тұрғанына бір ғасырдан асты. Осы уақыт аралығында оны бұрын соңды көрген адамдардың өзі некен саяқ. Алайда мұражай басшылығы абырой болғанда бұл қолжазбаны бізге көрсетіп қана қоймай, қолымызбен ұстап көруге де рұқсат берді. Бұл сарғайған парақтар 68 беттен тұрады. Ол асылдың сынығы Кенесары ханның ұлы Ахмет Кенесариннің өз қолымен төте жазумен жазылған. Енді қазақ ғалымдары түп нұсқа мен орысша аударманы салыстырып пайдалана алады. Мұражай басшылығы қолжазбаны кез келген тарихшыға көрсетуге дайын. Нұртас Солтанұлы, Айнагүл Серікқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Мәскеуден.